Қасым ханның баласы. 1538-1580 жылдары билік құрған Хақназар хан Қазақ хандығын қайта біріктірді. Ноғай ордасының астанасы Сарайшық қаласымен бірге өзіне қосып алды. Түркістанның төңірегі мен Сауранды Қазақ хандығына қайтарды. Хақназар билігінің соңына қарай Қазақ хандығы батыста Жайық, солтүстікте Есіл мен Нұра, шығыста Шыңғыстай, Балқаш және Шу өзені, оңтүстікте Түркістан аралығын қамтыды. Хақназар хан 1580 жылы Ташкент билеушісі жансыздарының қолынан қапияда қаза тапты.